Камаз дама окуучулар 7-чи сынып алгебра китабынын 6073-чү эсебин чыгарак. Бизге бөлчөктөрдү көбөйтүү жана де бөлүү амалдары берилген. Биздин биринчи эсебибиз бөлчөктөрдү көбөйтүү экен. Олай болсо биз бул эсепти көбөйтпөс бурун алдымен акшамдап алабыз. Биринчи бөлчөктүн алымын калпынча жазайын. Бөлүмүндө 2 4 бар, 2-ді 2-ге бөлінетіндіктен жақшаның алдына 2-ні шығарып жіберетін болсам, жақшаның ішінде а минус 4-ті 2-ді 2 қалады. Көбейту, бұл бізде формула. 4 дегеніміз 2-нің квадраты. Яғни а квадрат минус 2-нің квадраты дегеніміз а минус 2, а плюс 2 болады. Ал мына жерде жақшаның алдына біз 3-ті шығарып жіберсек болады, сонда қалады жақшаның ішінде а плюс 3. Енді қысқаратындарды қысқартамыз. А минус 2 мен а минус 2 қысқарады. А плюс 3 пен а плюс 3-тің біреуі қысқарады. Енді қалғандарын жазатын болсақ, бөлшектің үстінде а плюс 3 қалды, және де а плюс 2 қалды. Ал бөлімінде 2 және де 3 қалды, 2 мен 3-ті көбейтетін болсам 6. Вот осылай шығарамыз. Екінші деп. Екінші есеп бізге бөлшектерді бөлу амалы берілген. Олай болса, мына жерде жазатын болсақ, бізде бұл формула. М азайту, 4 дегеніміз 2-нің квадраты, 2Н. Келесі жақшамызда М плюс 2Н болады. Бөлімінде М-ен бар. Бөлу амалы бізде көбейту болады. Көбейту болып, және де орындар ауысады, я? 3 еліміз үстіне шығады. Ем мынау астына түседі. Ем квадрат минус 4 ем квадрат. Мына жерде мынаны формуламен жазбай-ақ, жаза берсек те болады екен. Ем квадрат минус 4 ем квадратты қалпынша қайтадан жазайын. Емен көбейтілген 3 ем. Енді мына жерде м квадрат минус 4 м квадрат. Айтеді, мұны екеуі бірдей болғандықтан бізде қысқарады. М менен м қысқарады, сонда қалады 3 бөлінген м. Келесі бізде 3-ші есеп. Үшінші есеп бізде, мынау бізде формулайы пи минус q, пи плюс q. 2 пи куб көбейтілген 4 пи бөлінген пи қосылған куб. Пи қосылған куб мен пи қосылған куб қысқарады. Пи менен пи қысқарады. 2 менен 4 қысқарады. 4-те 2 қалады. Енді қалғандарын жазатын болсақ, 2 қалды, және де пи минус куб қалды. Бөлімінде тек қана куб қалады. Келесі бізде 4-ші есебіміз. 4-ші есеп, мына жерде жақшадан x-ті шығарып жіберсек болады екен, сонда жақшаның ішінде қалады x плюс 4. Енді астын жазатын болсақ, бұл бізде формула. 4 дегеніміз 2000 квадрат, яғни x минус 2 болады, x плюс 2 болады. Бөлінген. Бөлу амалында біз қайтеміз, орындарын алмастырсақ болады. Көбейту болады, және де алымы мен бөлімінің орны ауысады. Мына осылай. Қайтадан жазамыз біріншісін. 2 минус 2, 2 плюс 2, көбейту, 2 минус 2. Мына жерден біз жақшадан 3-ті шығарып жіберсек болады. Сонда жақшаның ішінде қалады 2 қосылған 12 мен 3-ке бөлсең 4. Енді қысқаратындарын қысқартамыз. 2 минус 2 мен 2 минус 2 қысқарады. 2 плюс 4 мен 2 плюс 4 қысқарады. Сонда қалады бөлшектің алымында 2, бөлімінде 3 бар, және де 2 плюс 2 бар. Вот 4-ші есеп осылай шығады. Келесі бізде 5-ші есеп. 5-ші есеп жақшадан біз 3-ті шығарып жіберсек болады, сонда жақшаның ішінде қалады
x квадрат минус y квадрат. Бөлімінде жақшаның сыртына біз x-ті шығарып жіберсек болады. Сонда жақшаның ішінде қалады x плюс a. Бөлу амалын біз қайтеміз, көбейту болдырамыз. Және де алынумен бөлімінің орнын ауыстырамыз. x қосуамыз. Үстіне барады. 6x минус 6 y-гіміз астына түседі. 3. Бұл жерде мына формула я. x минус y, x плюс y болады. x плюс a көбейту, x плюс a. Бұл жерден біз жақшаның алдына 6-ны шығарамыз, сонда жақшаның ішінде қалады x минус y. Ал енді қысқаратындарын қысқартамыз. x минус y пен x минус y қысқарады, x плюс a мен x плюс a қысқарады, сонда бөлшектің алымында қалады 3, x плюс y бөлімінде қалады 6x. Вот осылай. 6-шы есеп. 6-шы есепті шығарайық. Біріншісін қалпынша жазайық. Екіншісі бөлу екен, сондықтан біз көбейту болдырып, алымымен бөлімінің қайтеміз, орындарын ауыстырып жазамыз. 2x минус y-дің квадраты көбейтілген 3. Бұл жерде жақшадан біз x-ті шығарып жіберсек болады екен, сонда жақшаның ішінде қалады 4x квадрат минус y-дің квадраты. 2x минус y-дің квадраты көбейтілген 3. x 4 дегеніміз бұл жерде 2-нің квадраты болады, сондықтан бұл формула я. Яғни, қандай формула дегенде 2x минус y болады, келесі 2x плюс y болады. Енді біз қайтеміз, қысқаратындарды қысқартамыз. 2x минус y менен 2x минус y-дің біреуі қысқарады, сонда қалады бөлшектің алымында 3 бар, және де 2x минус y-дің біреуі қалды. Бөлімінде x бар, және де 2x қосу у алады. Вот міне осылай шығарамыз. Өте жеңіл есеп. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп, комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.